Еуроодақ Грекияға 1 миллиард 300 миллион евро бөледі. Қомақты қаржы инфрақұрылымды дамытуға жұмсалмақ. Соның арқасында елде 2007-2013 жылдар аралығында басталған ірі жобаларды аяқтау мүмкіндігі туып отыр. Қаржының көп бөлігі Грекияның екінші ірі қаласы саналатын Салоникиде метроны жаңғыртуға жұмсалады. Сондай-ақ мемлекеттегі қоғамдық көлік жүйесін жетілдіру және кең жолақты ғаламтор желісін іске қосу жобаларын қаржыландыруда жоспарда бар. Айта кеткен жөн, былтыр еуроода Грекияға 115 миллион евро бөлген болатын қаржы мигранттар ахуалын реттеуге жаратылды.